Өмір ғажап каналына қош келдіңіздер. Лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Қызға бата. Сұлудың қарақаттай көзі болсын, бал тамған майда бұлбұл сөзі болсын, аққудай айдын көлде жарқыраған күн сәуле күміс маңдай жүзі болсын, алмадай домаланған басы болсын, толқыған қара жібек шашы болсын, меруерт түс пісте мұрын қызыл арай, сүрмедей қиғаш қара қасы болсын, жетілген желгер қалып қызыл шие, кәмелет пісіп тұрған жасы болсын, сымбатқа берік сыры құп жарасқан, сүйгені ойда гауһар тасы болсын, сұңғақты аққу құстай мойны болсын, сызылған әдепті әзіл ойыны болсын, мамықтай майда тиген оттан ыстық, ақ уыз жұпар иіс қойны болсын, бұралған көк шыбықтай белі болсын, сөзге ұста әзілге епті сері болсын, сұңқардай сұқ сұр ілген сәске түсте сұлудың сіз секілді ері болсын, ақ анар күміс алқа түстек кеуде, ерекше көз тарталық жері болсын, қоян жон ақша қардай торғын дене, тояттар сіздей сері жемі болсын. Әмин. Өлмес өнер берсін, ән жыр өлең берсін, теңдессіз дарын берсін, ізгіліктің бәрін берсін, талдай бой берсін, таудай ой берсін, жаздай жамал берсін, оттай жанар берсін. Әумин. Талдай бой берсін, сұңғыла ой берсін, жаздай жамал берсін, нәркес жанар берсін, анаға шуақ болсын, ағаға қуат болсын, нәзік жаны болсын, елінің ары болсын, басына өнердің бағы қонсын, ақ орданың шамы болсын. Әумин.